Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Біз қазақ тілі пәнінің силабусы бойынша кезекті сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы табиғат құбылыстары деп аталады. Бұл сабақ мазмұны сіздердің мектепте алған білімдеріңізбен, әсіресе экология, қазақ тілі, қазақ әдебиеті, орыс тілі, орыс әдебиеті сабақтарынан алған білімдеріңізбен байланысты. Сабақ басталмас бұрын мынандай сұрақтарға жауап берейік. Табиғат, қоршаған орта деген не? Қалай түсінесіз табиғат дейтін не өзі? Табиғат құбылыстарына не жатады? Нені табиғат құбылыстары деп айтамыз? Не нәрселер олар? Үшінші сұрақ. Табиғат құбылыстарының сыры неде? Сыры деген құпиясы. Табиғат құбылыстары қайдан пайда болады? Жел, жаңбыр, боран, түрлі сарқырама, өзен ағады, бұлақ сылдырлайды. Осы табиғат құбылыстарының сыры неде? Қайдан пайда болған олар? Осы туралы өзіңіздің ойларыңызды жүйелеңіздер. Келесі төртінші сұрақ. Табиғат құбылыстары сіздің көңіл күйіңізге әсер ете ме? Яғни жаңбыр, немесе күн ашық, боран, қар жауып тұрса, сіздің көңіл күйіңіз өзгере ме? Өзгерсе неге? Өзгермесе неге? Осы сұрақтарға жауап бересіз. Және соңғы сұрақ. Жыл мезгілдерінің ауысуын асыға күтесіз бе? Қай жыл мезгілін күтесіз? Неге? Кейбіреулер көктемді күтеді, солай ма? Қыстан шаршадым, көктемді күтіп жүрмін дейді. Кейбіреулер жазды күтеді. Кейбіреулер керісінше, ой, жаздың ыстықтығынан шаршадым, өте ыстық, күзді күтіп жүрмін дейді. Маған күз ұнайды дейді. Яғни, осыған ұқсас сұрақ мынау. Жыл мезгілдерінің ауысуын асыға күтесіз бе? Оған да жауап бересіз. Неге екенін дәлелдейсіз? Асыға күтсеңіз неге? Жоқ, асықпай күтпесеңіз. Асықпаймын, еш нәрсені күтпеймін. Маған кәдімгі өзі қалай ауысып жатады, жыл мезгілдерін солай қабылдай беремін десеңіз, неге екенін айтасыз. Келесі сабағымызға кірейік. Енді сабақтан бірінші тапсырмасы мынандай жазбаша тапсырма. Табиғат құбылыстарының атын жалғастырыңыз. Ана көп нүктенің орнына жазыңыздар. Қар, ары қарай жалғастырып жазыңыз. Жазып болғаннан кейін жауын дегенді жалғастырыңыз. Су тасқыны дейтіні жалғастырыңыз. Нөсер дегенді жалғастырыңыз. Содан кейін ойланып айтыңыз. Бұл табиғат құбылыстары жылдың қай мезгіліне тән? Қай мезгілінде болады бұлар? Және мына жерде айтылмаған қандай да табиғат құбылыстары бар ма? Не айтылған жоқ? Соларды жазыңыздар, бұл жазбаша тапсырма. Келесі. Мына сілтеме бойынша, міне сілтеме көрініп тұр, бейнеролик көріңіз. Бейнеролик 2 минутқа созылады. Сол бейнероликті қарап болғаннан кейін, осы бейнеролик бойынша 10-15 сөйлемнен құралған мәтін жазыңыз. Яғни бейнероликтің мазмұнын жазыңыз. Оған сізге 10 минут уақыт беріледі. Содан кейін құраған мәтініңізбен бізді таныстырасыз. Бізді таныстырасыз деген ол қалай? Мына бейнероликтің ішінде сөз жоқ, ол тек қана музыка ойнап тұрады да, және бейнеролик көрсетіледі. Сол бейнероликті музыкасымен бірге қосып қоясыз. Экранның сыртынан өзіңнің мәтініңіз бойынша осыны дыбыстайсыз, осы бейнероликті. Жақсы ма? Осындай күрделі тапсырма сіздерге беріледі. Сабаққа қатыспаған студенттер осы тапсырманы орындап, бейнероликтің ар жағынан мәтініңізді дауыстап оқып, түсіріп оны маған салып жіберуге болады. Келесі тапсырма, мынандай сұрақтарға жауап беріңіз. Сіз тұратын жерде, сіз Қазақстанның әрбір түрлі-түрлі түкпірінен жиналып отырған студенттерсіздер ғой. Барлығыңыз Астана қаласында тұрмайтын шығарсыздар, ия? Әр жерде тұрасыз, біреуіңіз Ақтөбеде тұрасыз, біреуіңіз Қызылордада тұрасыз, біреуіңіз Өскеменде тұрасыз, біреуіңіз Степногорскта тұрасыз, яғни әр жерде тұрасыз. Сіздің тұратын жеріңізде, өзіңіздің туған жеріңізде қандай қызықты табиғат құбылысы бар? Не бар сізде? Сол туралы айтасыз. Екінші сұрақ, жалпы Қазақстан жерінде қандай да бір табиғат құбылысы туралы не айтасыз? Не білесіз Қазақстанның жерінде қандай табиғат құбылыстар бар қызықты?
қайыңды дейтін көл бар, е? Білесіздер, Алматы жақта. Ана судың ішінен қайыңдар, ағаштардың барлығы қайыңдар судың ішінде өсіп тұр. Немесе шарын дейтін жер бар. Но Американың вестерн фильмдерінде түсіретін, кімдер, ковбойлар туралы түсірет, фильмдер түсіретін жер, жерлер көрсетеді ғой бізге Америкадан. Сол сияқты жер бізде де бар. Яғни табиғаттың бұл өзі жасаған қандай да бір заты құбылысы. Осындай тағы не білесіз Қазақстан жерінде? Қандай табиғат құбылысылар бар? Солар туралы айтасыз. Келесі сұрақ, үшінші сұрақ, қиындау сұрақ. Бұны аталарыңыздан, әжелеріңізден, папа, мамаларыңыздан сұраңыздар. Немесе түсіндірме сөздіктерді қараңыздар. Жылда төрт мезгіл бар, е? Көктем, жаз, күз, қыс. Осы төрт мезгілі туралы көп, қазақ барлығын, мысалы, көктем келді, жаз келді, күз келді, қыс келді деп айта салмайды. Әр қайсының өзінің етістігі бар, қараңыздар. Көктем туады дейді қазақ. Көктем туды дейді. Жаз шықты дейді. Күз түсті дейді. Қыс келді дейді. Неге? Туады, шығады, түседі, келеді дейтін етістіктерді қолданады әр жыл мезгілі бойынша. Осыған ойланып жауап беріңіз. Егер өзіңіздің ойыңыз болса, өзіңіздің ойыңызды айтыңыз. Егер өзіңіз ол туралы ешқашан ойланып көрмесеңіз, ата-әжеңізден, әке-шешелеріңізден, үлкен адамдардан сұраңыздар. Енді келесі сіздерге мәтін беріледі. Мәтін көлемді мәтін. Мәтінді оқисыздар, танысасыздар. Ішінде таныс емес сөздеріңіз болса жазып аласыздар. Бірақ осы мәтінде сіз үшін таныс емес сөз жоқ деп ойлаймын. Мінекей мәтін. Енді осы мәтін бойынша жұмыс жасаймыз. Мәтіннің мазмұнымен танысып шығасыз, шағын мәтін, мінекей оңай. Аты жоқ мәтінді көріп тұрсыз, е? Осы мәтінге ат қоясыз. Және осыған дейін сіздер орындағансыздар, оңай сұрақ, қиын сұрақ дейтін тапсырма сіздерде болған. Осы мәтін бойынша екі оңай сұрақ, екі қиын сұрақ дайындаңыз. Оңай сұрақ дейтін не тағы да қайталап айтам. Оңай сұрақ дейтін сұрақтың жауабы мәтіннің ішінде бар. Болады. Мәтіннің ішіне тауып алуға болады жауабын. Ал қиын сұрақ дейтініміз мәтіннің ішінде жоқ, бірақ осы тақырып бойынша оған ойланып жауап беру керек. Бірінші сұрақ, екі оңай сұрақ бойынша жауапты мәтіннің ішінен тауып алатын болсаңыз, ал қиын сұрақта мәтіннің ішінен таба алмайсыз, оған өзіңіз ойланып жауап беруге тура келетіндей сұрақ дайындайсыз. Барлығы төрт сұрақ. Енді үйдің тапсырмасы табиғаттағы құбылыстар адамға қалай әсер етеді дейтін тақырыпта өзіңіз ойыңызды жазыңыз. Яғни осы сұраққа жауап беріңіз. Бірақ тек қана жауап беріп қоймаңыз, ойыңызға дәлел келтіріңіз, аргумент келтіріңіз. Табиғаттағы құбылыстар адамға әсер етеді. Адамға, білмеймін ғой, жақсы әсер етеді десеңіз мысалға. Оған дәлел келтіріңіз, қалай әсер етеді. Табиғаттағы құбылыстар адамдарға жағымсыз әсер етеді десеңіз егер. Онда, мысал болады ғой бір. Ауыратын адамдар болады, иә, мына қан қысымы әртүрлі адамдар болады, табиғаттағы құбылыстар, мысалы күн бұлт болса, оларға жағымсыз әсер етуі мүмкін. Немесе сүйегі ауыратын адамдардың сүйегі сырқырайды, күн бұлт болса, операциядан шыққан адамдарға әсер етеді. Мен жай мысал ретінде айтып отырам. Егер осылай деп жазсаңыз, қалай әсер етеді десеңіз, оған да дәлел келтіріңіз. Дәлел дейтін аргумент, факт келтіруіңіз керек. Үйдің тапсырмасы осы. Барлығы түсінікті деп ойлаймын, түсініксіз болса, поштаға жазыңыз, немесе Платонов желісіне жазып, сұрақтарыңызды қойыңыздар. Мен міндетті түрде сіздерге ауызша болсын, жазбаша болсын жауап беремін. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сабаққа қатысқандарыңызға, тыңдағандарыңызға басынан аяқ рахмет, сау болыңыздар.